ішкі туризм экономика дамуының драйверіне айналуда бүгінде қазақстандықтар шетелдік жағажайлардан көрі еліміздегі демалыс орындарына басымдық беріп келеді нәтижесінде салада өсім көрсете бастады өткен жылмен салыстырғанда көрсеткіштер он жарым ұлғайып шамамен 930 жүз мың жерлесіміз туған жеріндегі демалыс түрін таңдаған екен бұл деректерді рейтинг kz ақпараттық порталы келтіріп отыр туристердің көп келуіне қарамастан қазақстандық қонақ үйлер мен туристік орталықтардағы қонақ үйлерде орынның жетіспеушілігі байқалмайды сонымен қатар өңірлердегі төсек орындарының орташа бағасы 8 ден 8,5 мың теңгеге дейін өсті ең қымбат қонақ үйлер маңғыстау облысында алматыда және нұрсұлтанда тіркелген мұнда бір тәулікке бір төсек орын үшін он мыңнан 12 екі мың қаражат төлеу қажет ең арзан қонақ үйлер ақтөбе шығыс қазақстан және қостанай облыстарында